Екінші сынып оқушысымын. Абай Құнанбаев. Ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай бақтанба. Құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге. 5 нәрседен қашық бол, 5 нәрседен асық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмір алдында. Оған қайғы жесеңіз, өсек, өтірік, мақтаншақ, еншік бекер мал шашпақ. 5 дұспанды көрсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рахым ойлап қой. 5 асылыс көнсеңіз, күз. Сұр бұлт түсі, суық қаптайды аспан, күз болып, дымқыл тұман жерді басқан. Білмеймін тойғаныма, тоңғаныма, жылқы ойнап бие қашқан, тай жасқан. Жасыл шөп, бәйшешек жоқ бұрынғыдай, жастар күлмес, жүгірмес, бала шулай. Қайыршы шал кемпірдей түсі кетіп, жапырағынан айырылған ағаш қурай. Біреу малма сапсиды, салын ең, салбыраңқы тартыпты жыртық киімін. Енесіне ертіп шуда жібін, жас қатында жыртылған жаман үйін. Қастына қатарланып қайтса бермес, астында ақ шамшы жүр ол бір керуен. Қай ауылды көрсеңде жабырқаңқы, күлкі ойын көрінбейді сейіл-серуен. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Пайдасын көре тұра тексермедім. Ержеткен соң түспедім осыма, қолымды мезгілінен кештермедім. Бұл махрұм қалмағыма кім жазалы? Қолымда дөп сермесең өстен дегедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытудан жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім. Қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзім де басқа шауып төске өрледім. Қазаққа қара сөзге дес бермедім. Өлең сөздің патшасы, сөз сарасы, қиыннан қиыстырар ер данасы. Тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, теп-тегіс жұмыртқа келсін айналасы. Бөтен сөзбен былғанған сөз арасы, сөз ақынның білімсіз бейшарасы. Айтушы мен тыңдаушы көбігін надан, бұл жұрттың сөз танымас бір парасы. Әуелі хадис байдың баласы, қосарлы бейт қисынмен қызықты болмаса сөз, неге айтсын пайғамбар мен оны аласы. Мәшіттің құтпа оқыған ғұламасы, Мәнәжіт ғалилардың зарынданасы. Бір сөзін бір сөзіне қиыстырар әрбір келіншекке өз шамасы. Өлеңге әркімнің ақ бір таласы, сонда да сорласын бір бар таңдасы. Іші алтын, сырты күміс, сөз жақсысы, қазақтың келістірі қай баласы. Бұрынғы ескі бидей тұрсаң барлап, мақталдап айтады екен сөз қосарлап. Ақындар ақылсыз надан келіп, көр жерді өлең қыпты жоқтан қармақ.